Телефоны жүрген нұқпағыңның бірімін іздеп жүріп ақыры жолық тұрдым. Аруаңа басып, Қабанбай батыр қабырыңның басына келіп тұрмын. Содан бері шұзған сөзін өстіруді, болған жайды төкілетті беріп тұрмын. Ақиқатты теңдікті ұрпағыңа ізгілікті баба сен ұқтұрдың. Жауға шапқан елікпен майдандасан, елік үшін жан кешкен қайран бабам, қабырыңды тапқан мен қара жерден қадырыңды бұл күнде қайдан табам. Жатырсың ба, жан бабам, жарықтығым, қаза болған көтеріп халық мұңын, келмеске кеткен бір кез қарапты, ұрпағыңыз дербестік алды жарық бүгін. Қалай ғана жеткізем сізге бүгін, сіз аңсаған тырыштық бізде бүгін. Тақтабан шуырынды болған қазақ, сол кезде қалмақтың талай, ақтабан шуырынды болған қазақ, сол кезде қалмақшы қойдай қырып жер жастандырдың. Өзің жаққан отының жалыны бар, өзің салған әндердің сарыны бар. Сіз туралы аңызбен ертегіге ұрпағыңның тыңдауға жаны құмар. Өзің мінген қубастың құлыны бар, өзің салған сұңқардың тұғыры бар. Өзің тіккен қарақоз сарай болды, сарайыңның құламас құмыры бар. Өзің жүрген жолыңның сорауы бар, өзің жиған тас пен қора әлі бар. Еңіреген еңдіктеп азабыңа сол ұлан қайыр жер пана болды қазаңа. Өзің киген сауыттың барлығы бар, өзің асқан қарудың барлығы бар, өзің қорқап кеткен ұрпағыңның еңіреген елім деп арлы ұлы бар. Қабанбай батыр атыңмен қаланы атап, рухыңыз аспанда жүр ұран болып, аруағың аунады бір арманы жоқ, осы оқыған өлеңім сізге өзіңе құран болып. Ұрпағымыз біз сіздей текті атаның тектілікпен бұл заманға жетті атағың. Тақ түсірсе кездікпен аруағыңа күйіп көшсін намысотқа. Сенен баба жоқ жасырарым, жерімізге көз тіккен дұшпан әлі бар, дей алмаймын сізді ел асырадым. Аруағыңа сыйынып дайым сіздің топырағыңа өлгенше бас ұрамын. Әумин. Ата жұрт деген қорашып әйтеуір қаншама елден хабарласып жатыр, әлемге ақпарат таратып жатыр. Одан кеше Мұхтар Шахан бастаған топта осы қолға алып жатыр. Елбасымыз да сол нота жазып Қытайға осындай енді нота доғару керек деген сияқты өтініштер айтылып жатыр. Бірақ бұның бәрі біздің пенделік амандығымызды Қытай қолдамайтын болса, бұл тұрған тағдырға жанға ол өлшей береді. Ол Қытайды тоқтату мүмкін емес. Ол Қытайдың мақсаты сол жердегі ағайындардың мына қазақтың жерін қалайда тартып алу. Осында үркітіп алып, сосын кейіндеген бар, ал есікті ашып жіберген кезде сол енді мынандай балаларын құтқарамыз деп ол жердің бәрі үдіре көшеді деген. Осыған келтіруге жатқан бұл саясат қитұрқы жерді алуға. Сол жерде жатқан біздің ағайындарымыз, туған өзіміз, аталарымыз жатыр. Сондықтан біз қазақтың қай жерде жерасы болса, сол жер қазақтың жері болады. Бұны мен бастан осыдан 7-8 жыл бұрын бұл жақта қазақтар көшіруге болмайды. Біз жерімізді кеңітуіміз керек. Оның бәрі біз осындай Қабанбай батыр сияқты осындай ақпарат ақбірім бар, қарақша батырларымыз тұрғанда, осындай хандарымыз тұрғанда, біз әлемді жаулайтын халықпыз. Сондықтан енді осының бастамасын мінекей сіздер бастадыңыздар. Құрбандық шалынып жатыр, әлде де бұл жалғаса береді. Біз Қытай жерінде қазақтардың бәрі ауылдарына мүмкіндік болса, ол қазір осындай бір халыққа бір жасап жатқан сауап түрінде, ол енді осындай құрбандық шалыну керек, қанмен шалыну керек. Оның арты не болады? Енді Құдай қаласа, міне сіздердің тілектеріңізбен осы келген шамал ғана осы қатындардың тілектерін, үлкендердің тілегімен Алла тағаланың алдында тілектеріңіз жеткізсе, бір 20 шақты күнде жеңілдік болады. Сол біздің елбасымыз жалған нотасында анау серіжандардың айтып жатқан нәрсесінде соны тыңдайтындай ол Алла тағала соларға бір иман береді ана Қытайдың басшыларына. Бірақ бұл енді 900 күнге созылады деген хабар келді. 900 күнге созылады деген бұл енді Қытай бұл саясатын әрі қарай астыртын жалғастыра береді. Сондықтан бізге бұны осы күресімізді Құдайдың осы қалауына жетуді, аруақтардың қолдауын біз енді жалғастыруымыз керек. Барлық жерде осы қазақ ағайындарында да біз үлесімізді қосып, құрбандық шалып, әулие әмбелердің басында мешіттерде болсын құрбандық шалып, халыққа таратып, біз осы қатын құранды оқи беруіміз керек. Сонда Қытай жерінде үлкен апат болады. Сол апаттан үлкен шығынға ұшырайды. Сондықтан сол апат шығынды жабам деп жүрмін. Мынау қазақтың мында қудалауды ұмытады. Бірақ күні бұрын оларға осындай сендер мындай қиямет жасадыңдар, осының жауабы Құдайдан болады деп соны нотаны ескерте білу керек. Содан кейін
бұл қазақ жерінде осы әулиян билерінің басы көтерілген сайын нұрлана береді. Бұл жерде неше түрлі аурулар пайда болады. Әртүрлі олар шығасында арам шегендер өзінің жүрілер. 12 жылдың ішінде біз қазақ елі тазарып боламыз. Біз әлемге осы өзіміздің осы ата дәстүрімізді осы Құдайға тану жолын біз әлемге дүние үйретін халық боламыз. Соған енді өздерің қандай пікірлеріңіз бар? Ағайындарға айтайық, жеткізейік. Құдайсыз қазақпыз ғой, Құдайсыз қурай да сынбайды деген. Дұрыс біз амандар, бірақ енді осы біздің діннің басы ауылдың қабылға түсірген осы құрбандық беру арқылы дін басталады. Міне осы діннің басын біз осы қайтадан басынан бастауымыз керек құрбандық пенен. Сосын ар жағында намазымыз бар, басқамыз бар деп білеміз ғой. Сосын енді 3 күн сіздер нәпіл оқисыздар. Әрбір құрбандыққа 3 күн нәпілмен тілеп отырыңыздар. Түнде тұрып 10 Фатиха, 10 Ихлас, 3 Філ сүресін оқып, соны тілек білеңіздер. Біз де соны жалғастырамыз. Соныменен бұл жердегі мінекей қазір Түркиядан, басқа жерлерден, барлық жерден ағайындар өзіміздің мұсылмандар қосылып, Алла тағаладан тілеп атыр ғой. Бірақ сол тілектер неге қабыл болмай жатыр? Оны білесіздер ме? Себебі біздің Яссауи бабамыз әулі әмбиелер салып қатқан өз биіктік жіп бар. Сол жіптің біз орта жолдан арабтық салтпенен үзіп тастағанбыз. Сол жіпке енді біздің аяғымыз осы 20 шақты, 40 шақты осы мынандай киімін бүкіл осы сақтап, Құран қатымын шығарып, жеті атаның аруағына жалғанып жатқандар шамал ғана топ қазірде жалғандық. Соның арқасында енді сіздер жалғанып жатсыздар. Әрі қарай енді сіздердің араларыңыздарында сол биікке шығатын, миражға көтерілетін адамдар көбейе берсе, біз енді әлемге қазақтың кім екенін танытатын боламыз. Ал енді ағайындар, жаңа бір сіздің енді жақсы өлең шығарып жатсыздар. Бұны енді әрі қарай енді орта жолдан қалдырмайық. Осыны енді таратайық. Бұл бір басылмасын енді мынау үлкен құрбандық деп тұр. Соған халыққа да айтамыз, айту тиындап болса да жинап, сол Арыстан бабаның басынан, мына Бекет атаның басынан деймін, сол бір жылқыменен тағы да сол жылқы сойып, сиыр сойып, Алла тағаланы біз тілейік құрбандық пенен. Оған келсеміз ғой енді. Жалғастырамыз ғой енді. Алла тағала енді онда ал батасын беріңіз енді. Үлкеніңіз. Айтатындарыңыз бар ма? Айтыңыздар. Сіз білесіз бата. Әрі қарай айтыңыздар, не істейміз, не амал қыламыз? Жанна кішкене. Ал жанна.